Семейде Ұлы Дала Астанасы атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған еліміздің жоғары оқу орындары мен колледждерінің 160 жетекші ғалым мен жас зерттеушілер қатысты. Ауқымды шараға сондай-ақ мемлекеттік органдар мен атқарушы билік өкілдері де атсалысты. 20 жылда Астана айтарлықтай дамыды. Заманауи шаһар қазақстандықтар үшін арман қалаға айналды. Конференцияға қатысушылар баяндамаларында Астананы құру идеясы мен қажетті барлық инфрақұрылымдардың құрылысын салу елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі зор екенін атап өтті. Ғалымдар сондай-ақ Астана тәуелсіздіктің басты белгісі, ұлттың рухани жаңғыруының орталығы және ел дамуының қозғаушысы екенін айтты. Конференцияда пленарлық отырыстан өзге қатысушылар назарына Астананың 20 жылдығына арналған кітап көрмесі ұсынылды.